Ғалымдардың жерден тыс тіршілік белгілерін іздеуі алғашқы жемісін беруі мүмкін. Шолпан атмосферасында олар сирек кездесетін химиялық қосылысты анықтаған. Бұл онда тірі микроорганизмдер болуы мүмкін екенін білдіреді. Бұл туралы дүйсенбіде Кардиф университетінің профессоры Джейн Гривз бастаған халықаралық ғалымдар тобы арнайы шақырылған баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Ашылу туралы мақала Nature Astronomy журналында жарияланды. Табылған зат фосфин, түссіз улы газ табиғи жағдайда өте сирек кездеседі. Жерде ол негізінен өндірістегі химиялық реакция нәтижесінде жасанды жолмен алынады. Сондай-ақ фосфин найзағайдың әсерінен және вулканның белсенділік нәтижесінде аз мөлшерде ғана пайда болуы мүмкін. Ал шолпанда бұл газдың едәуір қоры табылды. Бұл ғалымдарға балама болжам жасауға мүмкіндік берді. Мұндай мөлшерде фосфинді табиғи түрде оттегі жоқ ортада өмір сүретін бактериялардың тіршілік әрекеті нәтижесінде алуға болады. Шолпан біздің планетамызға қарағанда күнге 1,5 есе жақын және оның беті тіршіліктің кез келген формасы болуы үшін тым ыстық. Ондағы орташа температура шамамен 460 градус. Мұндай жағдайда қорғаныс та ериді. Алайда ғалымдар бірнеше ондаған жылдар бойы бактериялар планетаның негізінен азот пен күкірт диоксиді бар көмірқышқыл газынан тұратын атмосфера қабығында тіршілік етуі мүмкін екенін болжап келген. Бұл болжамды тексеру үшін астрономдар алдымен Гавайда орналасқан үлкен Yosemite инфрақызыл телескопының көмегімен планетаның атмосферасын зерттеді. Содан кейін Чили Атакама шөліндегі 45 телескоптан тұратын алма кешенінің көмегімен алынған мәліметтерді нақтылады.